Мемлекет басшысының жарлығына сәйкес Қазақстан Республикасының архивы Алматыдан Астанаға көшіріледі. Қазіргі дерек бойынша архив ғимараты Елордадағы Мәңгілік ел даңғылы бойында орналасады. Бүгін осы сала мамандары Алматыда өткен мұрағатшылардың екінші конгресінде бас қосты. Айтуларынша, дүние жүзіндегі мұрағаттар түрлі дағдарысқа тап болды. Бірқатар елде құжат қоймалары су тасқыны мен дауылдан зардап шегіп жатыр. Қағаз сақталғанымен мәтін бұлыңғыр тартып, ақпарат жоғалу қаупі бар. Халықаралық кеңес табиғи апаттардан келеді. Шығынды азайтуға көмек көрсетеді. Бірге құжаттардың жоғалып кетпеу үшін 20 елден 200-ден астам маман бірігіп әрекет етпек. 30 жылдық тарих бар. Президент мұрағатының мамандары ұлттық мұраны насихаттау мен сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Әсіресе цифрландыру жағдайында құжаттармен жұмыс істеу түбегейлі өзгеріп, ақылды мұрағат құрудың болашағы зор.